Мектеплерде суицидка берилушен оқушыларыны ошеклау үшін ата-аналарын декшере башлаяшақлар. Бұ нәрсе білен бейлі? Эфирда Таяның тас тапшыруы. Исәнімсіз. Хайлы кеш, мұхтарам қонақлар. Олда яңғыраған фикірге қорашығызны тимелер ұшыда жеткір аласыз. Яшілге басып келешу ғызны, қызылға басып келешме ғызны. Оқ нейтралитет білгісі. Нәшінді яңалық, Әнуар абой, неше қабыл еттігіз әлігі яңалықны? Мен бұ яңалықны бірде оңай қабыл етмедім. Шулай ма? Бұ ешкіне де біздің мәғариф системасы, ата-аналар, мәктеп, кең жәмәғәтшілік арасында болған бірдемілікні тарқады деген сөз. Біріншіден, нәрсесі ол суицид? Суицид, балалар суициді, ол дұрысын күн әйткенде бүгін еш өсмірінің, баланың бүгінгі жәмғетке дирайын мұхитқа болған үмітсізлігі, келешекке болған шанышыны юғалтуы, һәм ғұмымен өзін шәхіз боларақ танымауынан келе. Әм мен мұның нендейдір ата-аналарыны, кең жәмәғәтшілікті тарту орынсыз. Мен экспертлар фикірінше, ғойледегі проблемалар, еш өсмірлер орасында суицидлықтың түп сәйіплерінің бірсі болып тұра, Әнуар абай. Мен райылыншы өлесінің кім мұның білен шығылленер? Мәктәплерді? Йоқ, мәктәплерді мені біз әйті біз ұқытушыларыны біз бетінде текшірдік. Тәрбия яғынан да текшірдік. Егі заданиялары да беріп қарадық. Қазір енді нәрсе әтиенелерге көшірге мінді. Оларыны шақырып бұтемаға оралашырға мінді. Әтиенелерінің бұларды ішілері көп. Лекен, йоқ, мұнда бетінде біздің қарбір мәктәплерді, колледжларда, менім әйтесім келе, біздің психологлары бар. Нешлеп оларының біз ішін тәртіпке салмаймыз? Нешлеп бізге тағы нендейдір үстеме, әтиенелерге тағы нендейдір іш берген? Нешлеп қарбір учреждениеде бір-екі психолог қолық бұла, шолық мәктепті колледжді. Оларының үшін тәртіпке саларға керек, бұ бір. Әйкіншіден енді мені сенің сұрауға келгенде, нек біз ұл юнәлішті ғымымен тирентін үш ал барыға тейш. Бұ менімше әтиенелерінің үші, үйдегі үші, бұ ғайлі үші, ғайлі тәрбиесі. Венера, біз тағын нешлеп мені бүтін әйбірні мәктепке елендіріп қойтабыз. Бұ бетінде біз мәктепке үстеме іш береміз деген сөз. Шулық қала жетекшісіне іш береміз деген сөз. Мен оқылсам, онда ең шыратта психологлар біріншіден бір-екі кішігіне ол аз, һәм ол нешік кіне тырышмасын, ол мәктептегі барлық балаларына һәм бүтін ситуацияны білмеске мүмкін. Бұ мен оқылса, бұл қанун көпмедір дәрежеде ювенал юстицияға кетіре тұрған, бұл оның нендір бір ауаздаш формасы һәм ғайлы проблемаларына кіріп тықшынырға, мен оқылса мәктепнің де, бір нендей педагогның да, бәлкі көпмедір дәрежеде хақы бардыр, әмі дәлекен ол мұны нешік ішлейшек, нендей факторлар, нендей маркерлар бойынша белгілейшек, міне мұнысы бек зұр проблема. Герше, Европада бүгінгі күнде балалар суициді білен үшлейт тұрған мақсус білгішілер әзірлеу бойынша дәулет программалары да бар. Қызғаныш, олар бізде йоқ, бізде қанун ғына бар. Дәулет программасы бүгінгі күнде әліге йоқ. Мен психолог әзде біз әйтіп кетем әлі. Психолог бір, класс жетекшісі 25 баланы қорап тұрау 2, үшіншісі, әйтіп бітіремінді Венера, біздің директорның орын басары бар, тәрбие іші бойынша ұжы 3 кіші жиыла. Әгер бүтінісі өз ішілерін дұрыс етіп қорасалар, ішлеселер, бір нендей суицид та болмай, башқа әйбірлерді болмай. Бұл мәселеде, мұхтарым коллегалар, біз мәселені бік вақлыйбыз, һәм тарайтабыз. Бүтін хикмет шында. Мені сіз лейсен дұрыс әйттігіз. Европа білен шағыштырдығыз, сіз шағыштырған мүмкін Америка білен, Англия білен. Лекен біз Россияда әшейбіз. Біздің халықының өз менталитеті бар. Хәм біздің Россияда неше 100 түрлі милет еші. Хәм ең бірінші шыратта, мұның бүтін хикметі шында, бағылар не үшін шушы өзін-өзі юққа шығаруға, фажиғаға бар. Аның түп себебі шында, ол, демек, бұй жәмғетке ұшалмайды. Не үшін, шенки бүгінгі күнде Россияда бірден тәрбие идеологисі йоқ. Қызмет тәрбиесі йоққа шықты, профессионал білім беру юнәлісі йоққа шықты, рухи әхлақи қиметлер болдыру, һәм аланы ғәмәлге қойу, ол ғайләде де, мәктепте де, дирайын мұхитта да йоқ. Мене шушы бірден біз тәрбие идеологисына қойтмемыз екен. Хызмет тәрбиесіні өзі біздің мәктеп, лице гимназияларға үтіптіп, ұтатмемыз екен. Бұ мәселенді психолог та,
табип та бір кімді әкел етмейшек. Міне мақсус, ендер өзіне көресіне әрде болдырылған, отаналар жиылышында социал шелтерлердегі өлім түркімлері хақында сөйлешекілер, хәм балаларға мәхәбәтіні оңлату үшін 100 түрлі ұсыл ойлап табырға құшашақылар. Міне шушында ебірді болашақ, Айслапа, сіздің қорашығыз. Міне біздің, мұнда бет әлі менталитет, білгілі бұл үлді көлемінде әшілеріне тұрған әйбір, әбет бар әлі менталитет деген әйбірді, не дәрежеде күшілер әзір шығарып салырға, міне ғойлядегі болған әлілеріні. Ең бірінші, мен өзімнің фикірін әйтіп кетереді, менің фикірім біраз өзгерек. Менің фикірлеуімше, менің күзеллеуімше, бұл мәселені ғымымен ел көлемінде көтеріліп шығу, бұл бік яқшы проблем, бұл бік яқшы адым. Хәм мұнда жәмғиятінің, кішілерінің иқтибарын бұл проблемаға үнәлті шулай оқ мен өлім оңай көрініш деп. Лекен әлігі де, менен олда сілеген біздің іптәшілеріміз білен шул мәселеде келішем, нешек бұл тұрмышқа ашырылашақ, ненде ресурслар маға қолланылашақ, кімдер бұның білен конкрет шұғылленешек. Міне бұл мәселе, әлі бүгінгісі күнде мен қалғанда ұланып өтмеген. Хәм бұл ұшырақта неншік әлігі мәктеп педагоглары, мәктеп психологлары бүлешек өзлерінің міне шұл үшлерін. Кім алып барашақ бұл үшіне? Мұның үшін мақсус кішілер жиешақлар ма? Міне бұл механизмлар біздің үлде міне шылай законларын қабыл етелер. Механизмы ұйлап өтілмей, идеясы яқшы, механизмы йоқ, әм ол үлі туған закон. Бәлкі ол бардыр дәлі, бізге барсыда бет келіп жетмәділер. Ильяс Рахимович, сіздің қарашығыз? Ресурслар керек, экономик яқтан ресурслар керек. Алдағы шығышқа қарата, өзімнің қызметтәшілерінікіне қарата, мен көбісі бөлін келешем. Ең бірінші, бұл дәулет көлемінде ұйланырлық дәрежеге жеткен екен, аның енді процентында шығарып бұла, шығарылған, енді аны біздің мұна дәнге көлем текшеруінелер арқасында ең көп суицидлы ел ұл Россия. Бұл енді бізге көптен бәлкі ойлан атырғандыр. Әмі ләкен аны мәктепке аңадан қайтарып қалдыру. Бітіне өкдерес бұл бітмәсейді. Еш өсмірлер онда болғаш, әлбетті. Йоқ, аңны мен. Мұна Әндәрін Әхметті жәйті бұзды. Нәрсе арқасында келіп шыққаны. Әгер енді диагноздың көй алмайыз екен, ана бет енді біз дұрысыңа әткенде, лечит ете алмайыз ұрықша әткенде. Әмі ләкен бары бізнің да ең бірінші ғайеледен тұра, бар нәрседе. Көп вақыт біз, міне, сыңғы вақытлардағына қарағыз, өзі бізнігіне еске алығыз, алырақларда еске ала. Ешірек вақытта балаларының нечек ешегеніне бік әйтік, иқтибар етіп бітірілмей орқасында. Аннары біздің, міне, менталіңіз өзі бізнікі тірілі. Аннары кем ауыр ғайеледер. Бір әнігі нәуістіруші, бір әтігі нәуістірушілер бар. Шынки біз ұқытушылар бұлға шалар білен күн сайын әлімтеді атырабыз, кәм көребіз. Бұл бі кирен, әмі ләкен мұның тұрында ойланырға, кәм нендедір шаларға көрірге вақыт жеткен ел көлемінде, әтиенелер көлемінде, мәктеп көлемінде, кәмді әтиенелерінің мұна текшіре басшылар дегенде, мұна әйті бұздырлар, нечек текшірерге? Нинди формаларда. Бұл мүмкін болмаған еш. Бұл мүмкін түгіл. Біздің конституция әм законларға қаршы келмеймі, ол мұна қабыл өте тұрған жаңадан бір закон. Әйі, кішінің ішкі тұрмышына қаршы болмаймын. Әйі, кішінің ішкі тұрмышын бірге уақытты көп ұздырасыз ма, оның дұстары мәхәбәті қаққында қабардар ма деген сұраулар да болашақты. Міне, осы өзіне шы сұрауларына бергенің бар ма сенің, міне, малайларың бар бүтінде сенің, шы сұраулар? Әлбәтті, әне боларақ, мен бүтінде бүгін әне боларақ, сенім шылай бет. Әлбәтті. Әне боларақ, мен әлбәтті бік еш шыны сұраулар өзіме берем. Мені, мәселен, біздің мәктәпте шулай психолог бар. Ол психолог білен мен бекте рахатленіп аралашыр едім. Мені өзімнің, біз бетенде социумда башқаша ашылабыз шулай бет. Еде бала өзінші бір, ә социумда біз өзімізді башқа түрлі балаларымызды шулай ек. Шуға көрі мені меніңа, мәселен, бекте қызықлы, қызық бұлыр еді психологтан сұрап,
психолог белән сөйләшеп, менә минем балам социумда ничек ашыла микән, нинди кеше буларак, нинди микән ул, дигән темага сөйләшергә. Сөйләштем. Иң беренче мәртәбә баланы илткәч мәктәпкә без психологка бардык һәм мин үзем өчен шулай күп ашышлар. Күп ашышлар булды шушы яктан. Ләкин инде менә бүгенге темага бәлкем туры килмейдер ул, чөнки бу бит инде более глобальная тема. Глобальный түгел, ул шуннан алына бит инде. Бу менә шушы мәктәп, ата-ана, укучы эш пешмагын ничектер үзенә күрә, бәлки бәйләргә дә бәйләргә кирәк. Аның схемасы ничек булыр, ничек тормышка аштырырга ул теманы, ул әйберне. Мин белмим, ләкин элемтә кирәк әлбәттә. Мәстәп әйтим әле, менә хәзер безне күпме телевизор карап утыручылар бар. Яшь ата-аналар әзерәк карый, алы буын кешеләре карый, әби бабайлар дей. Менә бүген без менә мондагы мәсьәлә ничә икәнен генә түгел, һәрберсе бүген үзләренең балаларына, аналарына игътибар итсеннәр иде икән. Чөнки игътибарсызлык китереп чыгара моны. Кайсыдыр баланың кине белән, сәгате белән үзгәрә характеры. Һәм берничә көн бара, аны әбиләр күбрәк мөмкинчелеге бар инде әйтте, ярдәм итүчеләр, бергә яшәүчеләр. Әмма ләкин без шул ук вакытта үзебезнең халыкка да мөрәҗәгать итик ким кар өчен. Яшьләрне, балаларны, яшүсмерләргә игътибарны арттырырга, нишләп үзгәрә, һәм ни аркасында, ниндидер ярдәм кирәкме? Бер-беребезгә әйтергә кирәк, балаң үзгәрде. Укытучы әйтә инде ул, балагыз үзгәрә дип. Әмма ләкин шул ук вакытта әйткәне, аны эшем күп, мәшәкатең күп дидә кайтканда карый, менә шуларга игътибарлы. Һәм менә киләсе буынга таба. Мин әйтер идем, менә монда инде яш гаиләләргә аерым бер дәреслекләр чыгарып, укыту да керсән кушыла торган гаиләләргә гаилә ясыйтырын кирәк бер киләчәк тәде. Мин шуны гына әйтәсем килә. Без аерым әйткәндә барыбыз да беләбез кебек, әмма ләкин бу мәсьәлә бик тирәнтен карарга кирәк менә хәзер. Җитди сөйләшү безне рекламадан соң дәвам итербез, бездән аерылмагыз. Татарстан яңа гасыр каналында таяуны нуктасы тапшыруы. Без дәвам итәбез. Реклама китер алдан Айсулла апа сезгә сүз җитмәде. Бер сүз әйтер идем менә сезнең фикерегезне хуплап. Ул суицид бит бер көн эчендә барлыкка килми. Суицид булганчы бала берникадәр дәрәҗәдә менә шушы үзенең авыр хәлендә була. Психологик авыр хәлендә була. Менә аны ничек аңларга, нәрсәгә игътибар итәргә әтиенең? Миңа калганда менә бу ата-аналарны тестировать иткәннән битәр, безгә психологик грамотностьны күтәрә кирәк күпмедер дәрәҗәдә. Бәлки шуннан да бу берәр нинди тапшырулардыр. Бәлки нинди дә булса, мәктәптә ата-аналар менә класс җитәкчеләренең эше кысаларында. Менә бүгенүк бәлки сез әйтерсез, нәрсәгә игътибар итәргә кирәк? Менә алгоритм формасында нә иңлек нәрсәләргә игътибар итә башларга. Иң беренче баланың тәртибе үзгәрүгә. Менә сез әйткәнчә, аның хылыкы, үзен үзе тотышы, тәртибе ул берничә көн алдан үзгәрә башлый. Берни кадәр бәлки айлар үзгәрәдер. Ул агрессивланамы я булмаса кирсенчә булырга мөмкин. Әйтик, ул бик озак шундый подавленный хәлдән соң кинәт шат күңеллегә әйләнергә мөмкин. Яки киресенчә, гел шат күңелле, яхшы кәйефле бала кинәттән генә үзен шундый депрессив рәвештә тота башларга мөмкин. Гомумән, моның тәртибе үзен үзе тотышы, үзенең әйтик, әйберләренә булган мөнәсәбәте үзгәрә. Менә шул вакытта маркерлары бик күп. Аның маркерлары бар. Мисал өчен, балалар үлем турында төрле китаплар тыңлый башлар, кинолар карый башлар. Алар ниндидер бик моңсу музыкага бирелә башлар. Ягъни, рәсем ясаганда аларның нәрсә ясаганнарына игътибар итәргә кирәк. Аннары шундый бер бик яшеннән баланың бала үзе өчен бик кадерле булган әйберләрне кемгәдер бүләк итә башлый. Ул күпмедер вакыт алдан бу тормыш белән, гомумән, бу тормыштагы ниндидер халәт белән үзенең риза булмавын күрсәтә башлый. Мин бер кешегә дә кирәк түгел, мин бер нинди проблеманы хәл итә алмыйм дигән менә шундый фикерләр туа башлый балада. Һәм бу маркерларның төрле яш группалары өчен төрле категориялар бар. Шуңа күрә монда психологик грамотность ата-аналарда булырга тиеш. Алар үз балаларына игътибарлы булырга тиеш. Һәм менә бу тест белән генә түгел, ә бәлки аларның менә шул превентив алымнарны белүе белән миңа калганда көрәшергә мөмкин. Гомумән, безнең мәктәпләрдә бөтен җирдә Россия күләмендә эшли. Әгәр бу система хәзер эшләмәсә, безнең нәтиҗәләребез Алла сакласын дип әйтәм. Мин гомумән начар булырлар иде. Менә шушы система эшләгәнгә күрә барсы да безнең Аллага шөкер дип әйтәсе килә. Бу бер. Икенчесе, менә без әйтәбез, менә шушы начар, былай балалар шундый юлга кирип китә дип. Ә беребез дә менә нишләргә икән дигән тәкъдим ясадык.
ясамый. Меня мин укутуши буларак, миним буйнаешта узимно корашым бар, хам тэгдимнерым бар. Бреншесе, класс жетекшилере, балалар мектепке килюге, классларны жиеп, алар инде 5-нче класста булсалар да, 3-нче класста булсалар да, аларның социаль шерттерлерде узлерінің битлері бар, страницалары деп айтабыз. Меня мин узим, мәселен, мина 25 бала килді колледжға, аларға 16 еш, аларның бүтін социаль шерттерлерде страницалары бар, мин аларны бір группаға жидым. Контакте да группа создавать итерге була, анда мина 23 бала да кірді. Мин барсында қорап тұралам. Хам, хәрбір социаль шерттерінің узінің ішінде, егер сен информационный технология яғыннан яқшы қолланасын екен, интересы деген әйбір бар. Бала нинди группаға кіріп қорады. Ол ашықтан ашық көріле. Мина менің мәселен бизнес онлайн. Рияңа страницалар создавать етіп, сіз оларына қайта тобады олмен шақсы. Чынке, ол сізнің бір түркіміңізге қошыла, интересы деген жерінегіне әтиен иде, класс жетекшісі де, оқытушығына да қорап тұрса, қоя кіргенін, қойдан шейкен, оланың менде юнәлішті барғанын... Биті бұлырға мүмкін беті, үш аккаунты бұлырға мүмкін мәселен. Үш аккаунты болса да, оларыны кіртірге боламын да. Әткен тәкдемлер бұл, мене біздің телевизор қаруаншыларға, кәрі бір біздің әткенін, кәрі бір әти әнінің иқтибарын аттырыға дейді. Чынки, оқытушы 25-ні контрольді атыттайкен әйбет танысы, әмі ләкен оқытушы бітаны әтиенілерге жеткере, қарағыз балағызны дей. Әмінді ең кереге әтиені аңларға дейшкен жауаплылығын сезіп, иқтибардан баланың үзгергенін оқытушы да еттейкен, үзгері да аңнады екен, сол вақытта біз нендейдір үл таба алабыз. Міне шушы вақытта психолог ердемі, әгер де доступный рәуіште болса, міне ситуация белгілі бір құрқыныш астында деп таптық біз әмі, шул вақытта әгер де біздің, міне шумдай бесплатны деп әйтекінде, бұшлай бұл атырған психолог ердем өзеклері болса, әгер де онда олар барып, мүрежағат етіп, тулы рәуішінде ердем олсалар, міне бұл хүкімет тарафынан, дәулет тарафынан ердем. Бүгін онды жерлер бар мысың біздің? Йоқ, тәкдим еттерге бола, түләулелері бар, әмі ләкен біздің халықның көбілісі, білесіз, түләулі бар нәрсе де түләулі. Мұнда біз бетінде мәктепте штатлар тудырабыз, бәлкі бір тағын істеме еттерге бола, арттырарға мүмкіншілік болса, міне Татарстан көлемінде мәктеплерде психологларын көбейтті. Чынки шул вақытта бәрібір шул орында оқытушылар бір-бірсіне ярдәм еттірейді. Бүгінгі системада ЕГГ-ға да әзірлен, бұсына да әзірлен. Бір психолог қайсы вақытта мың балалы мәктеп бар. 500 балалы болса да ілгере әлмей. Әм башқа ішләрі де бік көп. Әмі әлекен психологларына, мені тағын бір бұса енді шын мәгінәсінде мемкіншілік болса, нендейдір адым алты елабы. Шынки психолог кәрі бірісі білен ішләсе, әтиенеге де әрдем еттесе. Мұнда мені тағын бір әйтіп, кетемәлі фикірні гіне. Әйтесі мі? Мені мұнда зұр рөліні әтиенелерді түгіл, психолог та ойнамы, әміне шушы баланы қораушы класс жетекшісі, екі оқытушы өрмей. Оның 25 кісі бұлырға мүмкін, ата-ананың 2-3 баласының да... Балалар әтиенелеріне сүйлемелер мұнда ебір турында. Әтиенелер неге сұра берсе де әйт алмайлар. Мұнда бір мәселе біз, іптәштер, ұмытып жібереміз. Біз хаман бұл бик жетті проблеманы уақлайбыз. Оны пүштек бір элементларға елендіреміз. Әйдегіз ашықтан ашық әйтейік. Бұл проблеміні реал хәл ету үшін, бүгінгі күнде Россия мәғариф системасында үш түрлі ел бар. Ол біріншісі, рухи, әхлақи қиметлер болдыру үшін, бүтін мүмкіндіктеріні тудыру, әм қуатлы идеологик машинаны ішке жегу. Икіншіден, біз бүгін, мәктеп, гимназия күлліетлерде бұш қуық, оқ сүйек, елқау үшлерге яратмай тұрған балалар тәрбиелеп шығарамыз. Жетіштірушен қызмет, қызмет тәрбиесі, профессионал ориентация өз ұрынын лайықлы ұрынларға тиіш. 90-шы иллар башында республикамыздың әрбір мәктебі янында теплицалар, оқушыларын жетіштіру производство бригадылары, мәктеп ұрманшылықлары күрлеп үшләді. Бір нинді суицид, бір нинді проблемы юқ еді. Хәм үшіншіден, әгер бүгін дәулет, біздің интернет шілтері бізге шул қадер айрыша, Күнбатыш, Америка, алар бізге шул қадер күшлі хүжім ясылар интернет аша. Хәм ол бік ақылы, бік бәкірлі рәвішті ғамәлге қойла. Әгер біз шуңа шекте оқымыз екен. Нишесін Қытай Халық Республикасының мәғариф системісін біз үйренеміз Сингапурның, онда мұндай нәрсе жоқ.
Анда бик куб интернет шелтерлерін бик куб. Қызғаныш бұл бүтін дүнияда, бүтін жүлелерде бар әлі проблема. Сіздің құрда социалық қайда бұл қатырлы? Бұл, әлесе, бар бір контроль, әм контроль бұлырға тиш. Міне, бүгін біз дәлі Аллаға шықыр. Нешін алай деп әйтем, әдегіз әл видеосыма қорабыз. Ғанар давам етірбіз. Это определенный результат. Это не случайность, это результат определенный. Бүгінгі күнде суицид халі яхшыра бара дейірге керек. Тізден республикада балалар суициді болмаз деп ішанасы келі. Бұл әлбетті профилактик шаралар нәтижесі. Балалар білен өзіңе құл салу нашар дейіп төгіл, әтірмішнің матур яқларын ашырға, нендегіне ситуация болмасын шығу юларын табырға үйретірге керек. Хәм әлбетті стресқа әзір болып өсірге үйретірге керек. Міне әлігі сөзіне еткенде көңілді әлінде шым ояна, ол бізде де шолай, неме, әбалыларда нешек бұлырға мүмкен. Мұның тұрында ғумен ойсылопа сөйлешірге керек мі? Неше көлесіз? Стресс тұрында мы? Ғумен мен суицид тұрында, әйе. Мен қолғанда қазір тұрмыш өзе шындай мақсатлар шындай нәрселер қояйынды, біз аны сөйлешмей қала алмайбыз. Чүнкі әлден әлі бұл қалдар ұшырап тұра, әлден әлі біз бұл мәселе білен ұшырашып тұрабыз. Шыңа көре, ләкін мен қолғанда бола білен бұл тұрда сөйлешу, ол ұлы күші білен бұл тұрда сөйлешуден ойырларға тиеш. Хәм боланы мұнда көбірек, мен әшіл қоршы тұрға үйрету, стресқа қоршы тұрға үйрету үнәлішінде сөйлешу, ол барға керек. Оңа шығу мүмкін болмаған ситуацияның юқлығын аңлатырға керек. Бұл мен оңа суицид тұрында сөйлерге мүмкіндік қалдырмау, оның ішкі дүниесін байыту, ішкі дүниесін. Бүгін нәрсе, міне сіздің балалар, мәселен, Толстойның романдарын оқимын, Гогольдің хикаяларын оқимын, біздің Аяз Ғилажовтың хикаяларын оқимын, театрға жүрерлер ме? Міне біздің шушы күндерде ғана бұл. Әнуар апай, үйде оқилар екен, балалар оқи барыбар. Үйде оқушылар бар екен, әгер де әлігер екен барыбар. Байыту, оның ішкі дүниесін байыту. Біз міне бүгінгі күнде Әнуар Рахмет іш биттірен дәулет көлеміндегі шаралар тұрында айтады. Бұл келешек. Біз енді міне бұл мәселеге келген біз екен, әйме? Біз бүгін басшыларға деген мәселелерге өзіміздің телевизор қараушыларға жөнелтеміз. Чөнки бүгін олар ішітек, һәм бүгінгі кім көп тыңдайлар, көрелер біз, әйме? Олар барыбір шул уақытта менікі неше екен деген келе. Шұннан бастана, біздің бетінде бұл мәселе қаптарған біз екен, әм біз мұнда ғана қалмайбыз, өзімізде мұндан кеткенде, бұл мәселені нендейдір басқа көлемге шығарып, суицид деген сөзді қолданып түгел, әйе, стресс устойчивость, әм нендей матур дүние, дүниенің матурлығын көрсетеді. Әм әр баланың тоянышы болмай шылай бет, әлсо. Міне қазір балаларға ихтибар жетмейді біз шылай бет. Біздің әтиенелер шылай ек, міне мен өскенде де. Я тоже Советском Союзе родилась. Мен аларын көрмәдім. Телефон болмаған, пейджер болмаған. Мәктептен қайттым ма мен, қайтмадым ма, не ішлейм, қайда мен, біркім де білмәді. Хәменен білен психологияқтан бір кімді сүйлешмәді, ондай ғадет юғы деп іздің әлік. Міне бүгінгі күнде... Заманасы екенші еді, бір яқтан қорағанда шулай бітін түрмет юғы деп. Білесіз мен вопрос чо? Вопрос занятісті. Бала... Система қазір интегрирован, біз аларыны қазір ойырып, аларыны емірқа ішіндегі шебе шекелі дүнияны оңлатып сүйлеші олмайбыз. Олар бізден көбірек білек. Бала заняты болырға тиеш. Заняты. Уақыты болмасқа тиеш. Уш уақыты болмасқа тиеш. Міне сіздің білен шулай келешем. Әлбетте керек нендейдір міне бірләштіре тұрған мәктептен нендейдір міне ұйышмалар. Бәлкім әнилер білен бірге. Әнеші дейдір мәселен шулық балаларына суицидтан, хамбашқа міне шынды депрессив фикірлерден орындырып, нәрсе білен шұғылендіруге тиіспіз. Демек біз оларны бүгінгі күн күндегіше заман шалаттырып, нендір түгәрәкләргә биреп, нендір секцияларға бергә тиеш, аларның барысы да түләүле. Демек, ата-анаға менә шушы секцияға баласын җибәрү өчен акча эшләргә ме, эшкә барып, я булмаса өйдә утырып, аның белән суицид турында сөйләшергә ме, я булмаса яхшы киләчәк турында сөйләшергә ме, ата-анаға ни эшләргә? Дәүләт программасы юклыгы турында. Дәүләт программасы юк. Шуңа күрә дәүләт программасы булмаган очракта бу аерым законнар гына бер нәрсәне дә хәл итми. Біз енді бүгін анды зұр проблемаларына халетті алмаймыз, әмі әлігі проблеманы бұлдырмауды, нәрсе тойының ұқтасы бұлға тешен, Варабай. Ең бірінші ширатта мәктеп, ғайлі, кең жәмәғәтшілік баланың шыннапта яқты келешегін тәтмені тұтырында ойларға тілір.
Айслопа, мне біздің қоровшыларға да кеңешлер айтсегіз еді. Нешек шушы ойларыны хатта бұлдырмау да әтенілерге нәрсе тойыны нұқтасы бұларға тиеш? Меңа қолғанда өзі болаңны оңларға тұрышу, оның білен кішкене шағындан шыңды дұстана мүнәсебетлер ұрнаштыру, хәм болаңның проблемалары ішінде бұларға тұрышу. Мене сіздің фикіріні бекініқ поддерживает етем, чүнкі социаль шетелерде озына болса да кіріп қорау қымашаулық етмей. Қойда сенің балаң? Қызықсыны өз балаң білен керек, өзі балаңның тұрмышы білен. Оңлашу керек, бір-біріңді оңларға тұрышу керек. Баланы яратырға керек. Шексіз. Бүгін әлгі студияда яңғыраған кеңешлер сізге әншекте болса барбір файдалы болыр деген тілекте сау болашабыз. Өзіңізге, әм балаларыңызға ихтибарлырақ болығыз. Есен сау боласыз.